Е, барысы да жил бітті ме? Кіші кете жүрі қола деген татар тіліндегі яңа сериал түшірінің 4-ші ойы. Кең бұлында бүгін 1941 елінің жейіндегі уақиғалар бара. Ең мұңсы көрінішлерінің бірсі солдатларыны фронтқа ұзаталар. Нәқ нәшуші мезгілден сценарий бойынша Ильсур Хайридинов ойнаған герой үшін сынаулар башланады. Гимала героина келгенде ол енді бік көп сынаулар аша өте әлбетте аның міне бүгін біріншісін түшіребіз ең зоры соғышқа кетулерінің бірсі. Ондан соң инвалид болып әйләніп қойтуы һәм менә шу ауыр тормышны алға таба да алып барырға кирәк. Ауыл шетіндегі ауланда бір юлы 100 кіші, бір күнге ауыл халқы да артистлар ролендә, хатын-кызлар иртән икмәк пішірген. Элек соғышқа кеткенде һәр берсенә ипи ишне тишләтеп каптырганнар, алар исән-сау әйләнеп кайтсын дип. Әлеге күренешләрдә атлар да катнаша, алар өчен арбаларны Питрештән һәм Яшел Үзәннән китерткәннәр, музейларда сакланган тарихи әткәрләр бу. Атларының бірсін Ринат Низамов ерлеген. Ол Қазан театр училищесі студенті. Мені бабақай тәрбиеледі, атқа атландырды 5 яштен. Сабантуйларда да шабайым. Шынды тәжірибе болуыма мен әліге бік шат. Түрлі өлкелерде қолана алам. Фронтқа гармон сұсып жүрбілен ұзатқанлар. Жырлап-жырлап ұзатқанлар. Біздің халықта бигрек тау қойғы болса да, хасрет болса да, шатлық болса да біз. Нешіктер жылай. Мыңлы халық, жыр мыңға бай, көңілі бай болған халық шыңа көре. Ләкен жырлар ол күні башқа шарқы яңғырағандыр. 83 ел ілік болған уақиғаларыны тарихи түгәллік білен сүрәтлі үшін ойрым иқтибар берілі. Талиян гармонлар, жырлар, көз яшләрі. Бүгін бік ауыр мен атлар табуды, арбалар табуды, киімлер мақсус тіктірдік. Жігітлерінің шешлерін мен әпілешке алдырдылар. Тырышабыз енді бүтінісі тарихи яқтан дұрыстыққа тұр келсін деп. ТНВ каналы заказы бойынша сериалны Ватан 21-ші ғасыр кинокомпаниясы әзірлей. Оны Наил Маганов жетекләгән Татнев жәмғиятының хәйрия фонды белән Марат Әхмәтов рәислегендәге туған тілләрне саклау комиссиясы ярдәмендә төшерәләр. Бүгенгә фильмның 6 сериясы төшерелгән инде картинаны тамашачыга киләсе елда тәкъдим итәчәкләр. 2025-тә Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы Мөхәммәт Мәгдиев тууына 95 ел тулачак. Алия Сабирова, Гадел Миндубаев, Яңа ғасыр каналы.